Уф. Уф, шаршап кеттік өзі. Бұрынғы ауылыма да келдім ғой ақыры. Уф, автобуста бір ана жақтан тағы да түсіріп кетті ғой сол баяғы жерден. Так, так. О, менің кузницам ғой почти. О, житель, сәлем. Е, Еркебұлансың ба? Е, мен ғой Еркебұлан. О, сені көрмегелі қай заман. Не істеп жүрсің? Не болды? Жалпы осы ауылға да деп келейін дедім. Е, келіп тұрмайсың ба? Е, сол кешір келмей. Бірақ қалғам. Жақсы болды ғой, қақыр іш пісіп еді. Іш пісіп кетіп еді. Давай енді, давай. Айтпақшы, Еркебұлан, естідің ба? Жоқ. Біздің ауылда маньяк бар дейді ғой. Маньяк? Өтірік айтпашы сен өзі. Өткенде қоршап тастапты ғой. Өтірік емес, шын. Білмеймін, короче, бір игрок па, короче, бір житель сенің кузницаңа кіріп бара жатқан. Біз оны сен тоқсын ба, тоқсын ба сөйткенде қалдық, короче. Давайте. Немене? Маньяк бар деймін. Айтпақшы, мен камера қостым ғой. Так, так, достарға амандасып жіберейін. Хей, хей, хей! Бәрі сәлем, достар. Сіздермен бірге мен, блогер Еркебұлан, достар. Бүгіндікке біздер өзімнің баяғы бұрынғы ауылыма келдім. Яғни мерді тонап кеттім ба? Мер ауылды қоршап тастады ма деген просмотрға көп ауылға келдім, короче. Яғни өткен, короче, жительдер айтады, достар. Осы жақта бір маньяк бар дейді. Маньяк кәдімгі. Білмеймін, короче. Қандай маньяк екенін, короче. Сенің үйіне кірген деп, вообще үйде бір заттар ұрады ау деймін. Короче, тексеріп қайтайық. Так, так, ол қандай маньяк? Айтпақшы, достар, менде креатив бар, уайымдамаңыздар. Мына қан ғой. Так, так, сұмдықта бір белгілер бар ғой деймін. Мына қан почти. Өте қауіпті қан. Мынаны алайық. Кітапта оқиды, читать дейді. Еркебұлан, картадағы қызылға кел дейді. Менің жақта карта бар. Бұл не карта? Мына почти біздің ауылдың шеті, және қызылдар тұр. Почти осы маңға дейін. Достар, ендеше біз сол жаққа баратын боламыз. Ол жақта кім бар? Мына креативді жинау керек еді. Біреу маньяк бар дейді, короче, тексеріп қайтатын боламын. Кетік, ана мынау алып алайын мен. Так, так, кетік. Достар, жалпы қалай ойлайсыздар? Осы ауылда тұрайын ба, жоқ? Нөмір 13 ауылда тұрайын ба? Яғни бұл ауылдың нөмірі 14 ауыл. Достар, бұл қан ғой. What the fuck? Не саған? Мына тағы қандар, қандар. Мынау не? Достар, мен қорқып тұрмын. Почти бұл жаққа қазір барған дұрыс болмайды, достар. Почти кішкене креативімді жинап алып, түнге жақын барайын. Сөйткен дұрыс болады почти. Бұл жаққа бірден барсам, маньяк мені ұстап алуы мүмкін. Сондықтан дайындалып түнге жақын бару керек достар. Ендеше мен бүкіл креативімнің бәрін жинап шығайын. Өзіме молоткаммен. Так, мынаны дема алып алайық, так, так, достар. Так, так, енді ойында дәндерімді алып алып. Бұл жаққа егіп егіп тастайын. Ой! Так, так. Қалай ойлайсыздар? Ой, айтайын жүрмін. Достар, ей, сіздерге түрлі модтар керек болса, есть мехая мод. Короче, достар, егер осы видеоға да 2 лайк жинайтын болса, яғни 3-4 лайк жинайтын болса, достар, біздерде өте мықты болады. Короче, сосын мен сөз маған жеткен. Мен өтініш 40-қа тастаңыздар. Мен әлі күнге дейін 40-қа бара алмай жатырмын. Ұят қой, достар, баяғыда 40 болды. Баяғыда 40 болады, 38 болатын. Давайте екі тіркеушіге жеткізіп тастаймыз. Короче, мен 40-қа апарып тастаймын. Сол кезде керемет те керемет осы ауылдан видеолар шығаратын боламыз. Мен 40-қа апарып тастаңыздар, күшті болушы еді. 40-қа баратын болсам, өте күшті. Так, так, мен қазір видео түсіріп тастау керекпін кішкене. Егіндеп жинап. Соны кешке жақын баратын боламыз, достар. Егер видео өте қысқа түсін, қандай видео қысқа болатын болса, ренжімеңіздер. Телефонға немене видео түсіріп тастайын. Айтпақшы, достар, біздің ауылда, яғни, ноутбук сатып алу өте. Әмма ноутбуктың бағасы удай. Сондықтан мен, достар, өзім білетініңіздей, телефонмен түсіретін боламын. Сол телефонмен түсіріп жүре берген дұрыс деп ойлаймын, достар. Так, так, ендеше кеш болғанын күтеміз. Видеоны түсіріп болдым ғой. Че там, жителдер, не істеп тұрсың? Не ғой, Еркебұлан, ана маньяктан қорқып тұрмыз. Сен бар, сенде креатив бар ғой, бізде креатив жоқ. Бізді өлтіріп кетеді әбден мүмкін. Барасың ғой, иә? Иә, барамын, уайымдамаңдар, житель. Рахмет саған, Еркебұлан, зато бәріміз қорқып тұрдық. Иә, Еркебұлан, отбасымызбен бірақ қорқып кеттік қой. Аня білесің, ана Сәкен дейтін житель бар емес па? Иә, соны ұстап алған, короче, сол қамап отыр. Білмейміз, короче, қай жерде екенін. Тез онда қазір осы кесіп басыпты ғой, қазір барайыншы, уайымдама. Қай жерге кетті Осман? Не, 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 достар, қандар, абайлау керек мынандай қандар басып кетті, ізіміз қалып қалмасын. Мынау істемейтін секілді. Мына қазір тұрсам. О, абайлау керек, достар. Сәкен житель, адам бастар күйіп кеткен. Сәкен житель, не барсыз ба? Еркебұлан, артына қарасай. Е, маньяк, не аттап тұрсың? Не, маньяк қой сен де. Мен келген екенсің. Короче, есікті орнына қой сен де, ана жерге тұра қал. Мен сен өлесің. Сәкен житель, ойнама. Еркебұлан, онымен қатты кішкене полицияны мынау шақыршы қазір. Алло, Сәкен житель. Сәкен житель, почти ауыл жаққа бара бермей, полиция шақырып қойдым, шақырдым. Алло, бұл кім? Мен, сәлеметсіз бе, полиция мырза? Айта беріңіз. Нөмірі 14-ауылға, яғни нөмірі 14-ауылға арнайы түрде маньяк жүр. Ол маньякты ұстап, неме, кетіңізші. Мына жақта барлық неме, бүкіл жер қан болып жатыр. Жарайды, нөмірі 14-ауыл дейсіз ба? Қазір баратын боламыз. Мен Сәкен жительге барайын. Сәкен житель қаяқта? Сәкен житель, короче, житель, уайымдама, сені полицияға айтып қой. Еркебұлан, көптен көп рахмет. Мен басым айналып отқан секілді. Ауру дәрігер келеді ғой, иә, иә, келеді, короче. Мен мынандай кезде видеоны аяқтауым керек, достар. Яғни бүгінгі видео қысқа болса, кешірім сұраймын, өйткені ауылда маньяк жүр. Ойлаңыздаршы, достар, маньяк. Короче, маньякты мен талдырып түсірдім, сондықтан полицей, офицер барлығы келетін болады. Сондықтан осы мен видеоны үзетін боламыз. Және де, достар, каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Тез арада 40-қа жетейік. Қош, сау болыңыздар.